Қош келдіңіз, есімім Арслан. Шаштараз саласында 7 жыл тәжірибесі бар маманмын. Мен сіздерге шаш алуға қандай құралдар қажет екенін көрсететін және түсіндіретін боламын. Сізге ең алдымен керегі ол машинка, жаңадан бастаушыларға тиімді MRM Power және Альфа Мега дейтін осындай қызыл машина. Сосын бізге тарақ қажет болады. 2 тарақ, 2 қайшы. Біреуі жай қайшы, біреуі филировочный. Және пульверизатор, су шашатын, және фен. Сосын қарапайым пеньюар. Енді бағаларына келетін болсақ, жобамен машинка 7,5-8 мың теңге тұрады. Фен 3 мың теңге деп алатын болсақ, қайшы 3 мың теңгеден, пеньюар 1,5-2 мың теңге. Пульверизатор 350 теңге. 2 тарақ алсаңыз 2 мыңға. Бастаушыларға осы құралдармен бастай беруге болады. Және бұл құралдармен 1 жыл ауыстырмай жұмыс жасай аласыз. Бұл саланы кез келген адам 2 аптаның ішінде үйреніп кете алады. Себебі кез келген шаш қию бір бағытпен жүреді. Астын аласың, үстін аласың, арасын қоса саласың. Бұл саламен кемінде айына 300 мың теңге таба аласыз. Немесе қосымша жұмыс қылып та жасай аласыз. Жақындарыңыздың және отбасыларыңыздың шашын қысқарту үшін де үйренсеңіздер болады. Студенттерге осы саланы үйрен, қосымша табыс табуына болады. Бүгінгі бірінші сабағымызда қысқа шашты қиып үйренетін боламыз. Ең алдымен 9 мм насадканы саламыз, үстін алып шығамыз. Үстін толықтай алып болғасын, жанын бірлікпен, яғни 3 мм насадкамен алып шығамыз. Астын 3 мм-ліктен алып болғасын, ортасын 6 мм-ліктен алып шығамыз. Алты миллиметрмен алып болғасын, басын шығарып, тағы көтеріп шығамыз. Енді 3 мм-ліктен кейін сызық қалмас үшін тағы астын шығарамыз, 3 мм насадканы саламыз, тағы көтеріп шығамыз. Енді ешқандай насадкасыз, тек қана басын шығарып, көтеріп шығамыз.
Бұл құралды пайдалануды өзімнің курсымда үйрететін боламын. Менің курсыма қатысу үшін төмендегі номер арқылы менің WhatsApp-ыма жазсаңыз болады, немесе Instagram-да дайректке жазсаңыз болады.